Баршаңызға сәлем, менің құрметті көрермендерім. Сіздермен бүгін осындай қуырылған, ақ күнжіт қосылған керемет чак-чактың рецептімен бөлісетін боламын. Ең алдымен менің каналыма тіркеліп, каналыма қолдау білдіре кетіңіздер. Біз бірінші осылай барлық заттарымызды алдын ала дайындап алатын боламыз. Мен бұл жерде 2 порцияға дайындап жатырмын, себебі мен тапсырысқа жасап жатқандықтан. Сіздерге описание бөліміне мен 1 порциясын қалдырып кететін боламын. Енді барлық заттарды осылай шетінен қосып отырып, қамырымызды әдемілеп жұмсақ, тым жұмсақ та емес, тым қатты да емес, орташа деңгейдегі қамырды елеп алатын боламыз. Ақ қамырдан бастаймыз. Міне. Енді екіншісінде біз айырмашылығы тек какаоға ғана қосылады екінші қамырдың. Дәл бірінші қамыр секілді осылай елеп аламыз. Екі қамырды да. Қараңыздар, қамырларымызды кішкене тоңазытқышта жарты сағат тұндырып аламыз. Ол біздің қамырымыздың жақсы жайылуына көмектеседі. Қамырымыздың кез келген бөлігінен алып бастай бересіздер. Мен шоколадты бөлігінен алып жайып жатырмын. Ешқандай айырмашылығы жоқ. Бірақ қамырды астыңғы бөлігіне ақ қамырды қоясыздар, үстіңгі бөлігіне шоколад қамырды қойған кезде шет-шеті бір-біріне сәйкес келмей қалады. Соны осылай оқтаймен тегістеп, жаңа екеуін жақсылап біріктіріп аласыздар. Міне, осылай екінші қамырды да дәл шоколадты қамыр секілді етіп, жұқа етіп жайып аласыздар. Сөйтіп астыңғы бөлікке ақ қамырды қойып, осылай бір-бірінің шетімен тегістеп аламыз барлығын. Енді дайын болған қамырымызды жолақтарға бірінші бөліп кесіп аламыз. Қараңыздар, өте жұқа жайылған. Енді келесте осындай квадрат пішінді қамырларымызды кесіп дайындап аламыз дағыны. Осылай түйе бастаймыз. Түйген кезде екі шетін міндетті түрде өте қатты қысасыздар. Осылай бұрап жіберсеңіздер де болады. Өйткені майға піскен кезде ашылып кетпеу керек. Дайын болған чак-чактарымызды шамалы столдың үстіне осылай жайып қоямыз. Кішкене бір 10 минутқа. Және де осылай майымызды бірінші тексеріп аламыз. Майыммен де қызды. Орташа отта тұр майым. Осылай шетінен чак-чактарымызды салып қызарғанша пісіретін боламыз. Мен сіздерге қазір орташа оттың қандай болғанын болып тұрғандығын көрсететін боламын. Яғни тым қатты емес, тым жай емес. Қараңыздар, осындай орташа отта пісу керек чак-чагымыз. Қараңыздар, міне енді чак-чактарымыз қызарды, шығара берсек болады. Енді чак-чагымыз аяқ жағына, соңғы жағына келген кезде майымыз осылай көпіреді. Бұдан қорқудың қажеті жоқ. Аз-аздап салып пісіресіздер. Енді сиропымызды дайындаймыз. Сироптың да құрамын описание бөліміне қалдырып кетемін. Бұның да ешқандай қиындығы жоқ. Сиропқа тек лимон шырынын сыққаннан кейін кішкене бір бөлігін осылай сироптың өзіне салып жібересіздер. Лимонный кислота қолданбаңыздар, өйткені сироптың дәмі құриды. Кәдімгі лимонның өзін, лимонның шырынын қолданыңыздар. Біздің сиропымыз осындай ыстық болып тұрған кезде чак-чагымызды шетінен осылай жылдам-жылдам салып, осылай араластырып аламыз. Себебі чак-чагымызға біздің сиропымыз жақсы сіңуі керек. Сіздерге барлығын түсінікті айттым деп ойлаймын. Келесі видеоларда көріскенше сау болыңыздар.